орнына, жығылып желінің жолына, сайттың түр-түрін оқимыз, кітапты оқудың орнына. Кітапты оқыса балаңыз, қияли болды деп қаламыз. Сипатып сотканы сәбиге, уланып барады санамыз. Оқуға құштар колледж жобасы аясында өлкетану саласы бойынша мен библия жарысқа қатыса отырып, сіздерге атамекен оқу құралын оқуға кеңес беремін. Осы оқу құралының авторларына келетін болсақ, ол өлкетанушы, тарихшы, ғалым Темірғали Тілеубекұлы мен мемлекеттік қайраткер Ералы Лұқпанұлы. Біздің мемлекетіміз тәуелсіздік алғаннан бері өзінің өткенін саралап, болашаққа бағыт қоймақ. Осы мақсатта еліміздің экономикалық саласына үлес қосқан сарыарқаның орны ерекше. Жалпы осы оқу құралдың мақсаты халқымызды ер тарихымен, табиғатымен және де мәдени ескерткіштермен таныстыру. Осы жазылған еңбек жоғары сынып оқушыларына, студенттерге, өлкетанушыларға және де жалпы оқырман қауымына арналған. Роман посвящен теме рабочего класса, реорганизации и подъема производства угольного бассейна, шахты которого были затоплены изгнанными английскими концессионерами. С тех пор, как пастух Апак Байжанов нашел в Сурущей норе карагандинский уголь, прошло около 100 лет. Все эти долгие годы русские и английские капиталисты держали взаперти от казахского народа их богатство. Когда-то невзрачный рудник, который был брошен своими хозяевами, становится большим современным предприятием, возле которого растет великая могучая Караганда. Основной герой романа — это народ, бывшие скотоводы, ставшие квалифицированными мастерами горного дела. Одна из главных тем — это дружба народов, у которых разные языки, но общие интересы. Об этом говорит Канабек. Знаешь, кто приехал к нам? Это люди из Донбасса, а некоторые из самой Москвы. Хотят, чтобы ожила мертвая Караганда. Вместе с нами будут строить новую советскую Караганду. Карагандинский журналист Валерий Савин после окончания факультета журналистики Ленинградского государственного университета в 1976 году пришел в газету «Индустриальная Караганда», в которой и проработал всю свою жизнь, снискал славу мастера репортажа. Космос был его особой любовью, и даже чуть не попав в отряд космонавтов, когда на борт корабля хотели взять журналиста. Другой его амплуа — спортивная журналистика. Валерий сам был альпинистом, занимался горными лыжами. Еще одна любимая тема — история Великой Отечественной войны и ее героя. Он был автором книг «Спасатели», «Летние снега», «Ленинградские повести». Был не раз отмечен профессиональными и общественными наградами.